بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وعملا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته біз көп әйел алу мәселесін талқылап жатқанбыз алдында көп әйел алудың хикмет жайында тек қана бұл көп әйел алу жайында ғана емес аяттар білесіздер ол жерде жетімнің ақысы жалпы жетім мәселесі де қол қозғалады туысқандық мәселесі де қозғалады енді сол аятқа қатысты үкім аятына қатысты бірінші үкім мә хуа хукму тасаули бил архам жалпы туысқандық қарым қатынаспен сұраудың үкімі не дейді яғни сұраудың үкімі не құранда келді ғой астаизу бил ваттақуллаха тасаалуна бихи вал архам деп келді яғни бір бірлеріңнен яғни сұрайтын Аллах тағаладан қорқыңдар және де туысқандық қарым қатынастан қорқыңдар деп айтты бұл жерде сол туысқандық қарым қатынаспен сұрау үкімі қалай болады мысалы туысқандық қарым қатынасты сұрау деген мынандай нәрсе мен туысқандық қарым қатынас үшін осы мәселені мен сенен сұраймын осы мәселенің осы бір жағдайымды айтып тұрмын саған туысқандық жаңағыдай қарым қатынастың құрметі үшін деген сияқты ғой сондай сұрау мәселесі қозғалады енді дәлла қаулуху тааля астаизу билля аллах субханаху тааланың бұл сөзі яғни ваттақуллаха аллази тасаалуна бихи вал архам яғни аллах тағала арқылы сол арқылы сұрайтын өзара сұрайтын аллах тағаладан қорқыңдар яғни өзара сұрайтын деген былай біз алдында да айтқанбыз бірдеңе сұрайтын болсақ бірдеңе өтінетін болсақ ортаға алланы саламыз да аллах тағаланың атымен аллах тағаланың жаратушы раббымыздың разылығы үшін бір көмектесіп жүресің ба бүйтіп жүресің ба деген сияқты яғни солай алланы жаңағыдай бір сұрауында өтініштеріңде қосып жүретін алладан қорқыңдар деп жатыр енді және де бихи уәл архам туған туысқанды қарым қатынастан қорқыңдар дейді аля анна тасаула бирахими жаиз жалпы туысқандық қарым қатынаспен сұрау ол жаиз рұқсат деп жатыр уәлә сиема әлә қираати хамза әллази қараәһа билжар әсіресе хамза деген ғалымның көзқарасы бойынша оқылу тұрғысынан не рұқсат өйткені хамза ғалымның көзқарасы бойынша ол жерде уәл архами деп жармен жар қылып оқиды грамматикада келеді жалпы касра қылып оқиды негізінде әсілінде біз оқып жүрген құранда уәл жаро деп айтамыз бұл жерде уәл архама деп мысалы жаңағындай ваттақуллаха аллази тасаалуна бихи уәл архама деп тұрады фатха бірақ хамза деген ғалымның көзқарасы бойынша уәл архами деп оқу керек дейді енді сол әсіресе сол кісінің көзқарасы бойынша алып қарайтын болсақ бұл жерде яғни тасаалуна бихи уәл архами яғни аллах тағаламен сұрайтын алладан қорқыңдар және де туған туысқандық қарым қатынаспен сұрайтын алладан қорқыңдар деген мағына шығады егер де біз архами деп беретін болсақ онда тұрған ештеңе жоқ дейді егер де мағынасы тек қана жай туған туысқандық қарым қатынаспен сұрау болатын болса кейбір осы пікірді ұстанып кейбір ғұламалар осы нәрсені айтты لِأَنَّهُ لَيْسَ بِقَسَمٍ себебі ол қасамға жатпайды яғни ант ішуге жатпайды бұл жерде ант ішіп тұрған жоқ ол жерде негізі ант ішу білесіздер кіммен ғана болу керек алла тағаланың есімімен ғана болу керек валлахи таллахи биллахимен айтылады мысалы басқа нәрсемен ант ішілмейді адам баласы алла тағаладан басқа нәрсемен ант ішпейді мысалы пайғамбардың атымен ант етемін немесе жаңағындай құранмен ант етемін деп айтмайды олар түсінікті Аллах тағала өзінің жаратыстары арқылы ант ете алады мысалы уәлла асур яғни екінтінің уақытымен ант етемін немесе ғасырдың атымен ант етемін уәл фәжр таңның уақытымен ант етемін мысалы ондай аяттар өте көп уәшшәмси иә уәл ләйлі деп келетін яғни күнмен ант етемін түнмен ант етемін уәл әдияти дұбха иә таңертең жаңағыдай ышқырынып жаңағыдай шапқан аттарымен ант етемін деп жаңағыдай аллах тағала солай баяндайды бірақ мұсылман адам алламен ғана ант ету керек бұл жерде енді бұл жердегі
туған туысқандық қарым қатынасы мен сұраймын дегені ант емес деп жатыр, егер де біз жар қылып кәсіра қылып оқитын болсақ. إنما هو استعطاف فقوله الرجل للآخر مثلا ол استعطاف استعطاف деген яғни өтініп сұрау, яғни туған туысқан қарым-қатынастың жанындай құрметімен өтініп сұраймын деген мағынада өзі. Мысалы ол туған туысқан қарым-қатынаспен ант етемін деген мағынада емес деп жатыр. Мысалы бір кісі бір кісіге айтады да, мысалы أسألك بالرحيم, яғни туған туысқан қарым-қатынаспен сенен сұраймын деп айтады мысалы. أن تفعل كذا, яғни мысалы бір нәрсені осы нәрсені істеп берші, осы нәрсені істеп беруіңді сен туған туысқан қарым-қатынаспен құрметімен сұраймын деп айтады мысалы. Онда тұрған ештеңе жоқ. لا يراد منه الحلف الممنوع, яғни الممنوع тыйым салынған ант ішу бұл жерде мақсат тұтылып жатқан жоқ негізі. Түсінікті? وإنما هو سؤال بحرمة الأرحام التي أمر الله بصلتها. Яғни Алла Тағала туған туысқан қарым-қатынасты нығайту үшін шақырған, бұйырған, сол туған туысқан қарым-қатынастың құрметі үшін деп сұрап жатыр. Онда тұрған ештеңе жоқ. Уәстадаллу би хадис, және де хадис келтірген, хадисте де Алла пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай деп дұға қылады екен. Аллахумма инни асалука би хаққи саилин алейк. Яғни сенен сұраушылардың хақысымен сенен сұраймын. Яғни сол сенен сұраушылардың құрметімен сенен сұраймын деген мағынада. Хақысын құрметімен, иә. Немесе ва би хаққи мумшая алей. Хаза. Яғни және де осы жерге келген жаяу жүріп келген адамдардың хақысымен сенен сұраймын деген мағынада. Бұл хадисте келеді. Енді бірақ кейбір ғұламалар бұл нәрсені жақтырмаған. Яғни былай да сұрауды жақтырмаған. Сондықтан уал архами емес, уал архама деп береміз. Фатха қылып береміз, иә. Ва иннал хадис ас-сахих ярудуху. Яғни сахих хадис, бірақ жаңағы хадисті қайтарады дейді. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде деді: "Мен кана халифан фалиахлиф биллахи ау лиясмут". Кімде кім ант ішетін болса, онда тек қана Алланың атымен ғана ант ішсін. Және немесе үндемесін деп айтқанда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Фа'табараху науан мин анваил қасам. Сондықтан жаңағындай уал архами деп айтуды, туған туысқан қарым-қатынастың құрметімен дегенді бәрібір кейбір ғұламалар құп көрмей, ол да бәрібір қасамның ішіне кіріп кету мүмкіндігі бар. Сондықтан олай айтпаймыз деп. Ва хуа қаули ибн Атия, жалпы Атия деген ғалым осы нәрсені ұстанады. Аз-Зужаж деген ғалымды айтады: "Қираату хамза маа дуафиха". Хамзаның оқуы бұл жерде уал архами деп касрамен. Бұл негізі әлсіз деп отыр. Әлсіз оқылуы деп отыр. Қырағат және де араб тілі бойынша бұл негізі өте бір ұсқынсыз көзқарас деп жатыр. Ұнамсыз. Хата ун азим фи усулдин, және де біздің дін негіздерінде де үлкен қателік деп жатыр бұл. Бұлай оқу. Ли анна набия саллаллаху алейхи ва саллям қала ла тахлифу би абаикум. Не деді пайғамбар сосам? Әкелеріңмен ант ішпеңдер деп айтты дейді. Себебі. Фа иза лам яджуз аль-хилф би гайриллахи фа кайфа яджузу бир-рахим. Енді қараңыз. Алламен, Алладан басқа нәрсемен ант ішу рұқсат болмаған болса, ол қалайша туған туысқандық қарым-қатынаспен жаңағы ант ішу рұқсат болсын деп айтқан екен. Бұл Аз-Зужаждың ғалымның көзқарасы. Құртуби де өзінің жаңағы сөзін келтіреді. Әл-Мубарридті жеткізіп. Ол кісі айтады: "Лау саллайта халфа имамин яқрау ваттақуллахи аллази тасаалуна бихи вал архами" деп касрамен оқитын, иә, имамның артынан тұрып, егер де мен намаз оқитын болсам дейді, болсам онда не істеймін дейді. Мен егер де оның сол уал архами деп касрамен оқығанын естіген болсам, ла ахазту наали ва мадайту дейді, аяқ киімімді аламын да жинап шығып кетемін деп айтқан екен да, намазға ұйымаймын деген оның артынан. Сондықтан бұл жерде уал архами емес, уал архама деп фатхамен оқимыз деп айтқан екен. Яғни мағына өзгереді өйткені ол жерде. Ал Қушайри ғалымның көзқарасы бойынша бұл кісі айтады: ومثل ومثل هذا الكلام مردود عند ائمه الدين. Бұл дін ғұламаларының көзқарасы бойынша бұл сөз негізі қайтарылған деп отыр. Бұл сияқты сөздер жаңағы уал архами деп айту, иә. لان القراءات التي قراءات التي قرأ بها ائمه القراء ثبتت عن النبي صلى الله عليه وسلم تواترا يعرفه اهل الصنعه. Жалпы қарағат иелері, ғұламалар оқып жүрген қарағат
ол негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан сол жаңа әһіл иелері, ілім иелері білетін таватур, яғни мутаватир деңгейінде пайғамбарымыздан жетіп келген нәрсе дейді. Жетіп келген қырағаттар деп отыр. فإذا ثبتت شيء عن النبي صلى الله عليه وسلم فمن رد ذلك فقد رد على النبي واستقبح ما قرأه به ما قرأ به. Яғни егер де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қандай да бір зат, қандай да бір нәрсе бекітілген болса, онда ол нәрсені кім қайтара алады? Кім оны ұсқынсыз қыла алады деп отыр. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның нақты бекітілген қырағат ол уал архамма фатхамен оқу деп жатыр. Ва хаза мақамун махзур, өйткені бұл нәрсе өте сақтанатын нәрсе деп жатыр. Уала юқаллиду фихи аиматул луғати ван нахв. Және де бұл нәрсеге жалпы тіл ғұламалары, грамматика, иә, жаңағы синтаксис ғұламалары жалпы бұған келіспейді деп отыр, лексика ғұламалары. Леспейді деп отыр. Фа иннал арабияту таталаққа минан наби саллаллаху алейхи ва саллям ва ла яшукку ахадун фи фасахатихи. Жалпы араб тілі ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан келеді. Араб тілі сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның келген жаңағы хадистер арқылы құралған, иә. Енді және де сол ешкім пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның шешендігіне қатысты не жоқ дейді, күмәндемейді дейді. Яғни бұл жерде уал архама емес, уал архами емес, уал архама деп айтылатынына қатысты деп отыр. Бұның барлығы негізі грамматика бойынша да дұрыс көрілмейтін нәрсе деп отыр. Уал архами деп оқитын болсақ. Бұл өйткені қасам тек қана біздің шариғатымызда Аллаға ғана жасалады. Енді ثم النهي انما جاء في الحلف بغير الله. Кейін тыйым неге келді? Инама жаа фил хилфи бигайр. Алладан басқаға жаңағы ант ішуге тыйым салып келді. Ва хаза тавассулун ила ил гайр би хаққи ар-рахим фала нахья фихи дид. Ва хаза тавассулун ила гайр. Бұл нәрсе негізі Алладан басқа нәрсеге тавассул жол болып есептеледі. Би хаққи ар-рахим. Яғни жаңағы туған туысқан қарындастың құрметі арқылы басқа нәрсеге, Алладан басқа нәрсеге жол болып есептеледі. Фала нахья фихи. Жалпы бұл нәрсеге тыйым жоқ. Енді жалпы негізінде уал архама дейміз, уал архами, уал архами емес, уал архама деп оқылатынына қатысты айтып отыр. Сондықтан да туған туысқан қарындасы емес, қысқаша айтқанда тоқетері Аллах Тағаламен ғана ант ішіледі. Ал бірақ туған туысқанды қарындастың құрметімен деп айтатын болса, онда тұрған ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ. Енді екінші үкім, хал юътал ятиму ятима малуху қабл аль-булуғ дейді. Жалпы балиғат жасқа жетпей жетім балалардың малдары беріле ме? Маллар беріле ме? Мысалы, жетім баланы бір кісі асырап отыр мысалы, қамқорын алып. Оның мал дүниесі бар, әкелерінен қалып қойған мысалы. Енді оны балиғат жасы жетпей беріле ме, бермей ме? Соған қатысты айтатын болсам, далла қаулуху тааля ва атул ятама амвалахум. Аллах Тағала Құранда айтты, жетімдердің малдарын беріңдер деді. Беріңдер. Аля вуджуби дафъил мали лил ятим. Яғни міндетті түрде беріңдер деп айтты, иә. Бұл жаңағы Аллах Тағаланың сөзі міндеттілікті білдіреді деп отыр. Міндеттілікті, яғни міндетті түрде беруді білдіріп отыр. Жаңағы жетімге. وقد اتفق العلماء على ان اليتيم لا يعطى ماله قبل البلوغ. Және де ғұламалар жалпы балиғат жасы жетпей жетім балаларға мал дүниесі берілмейтініне қатысты ғұламалар бір ауыздан келіскен екен. Жетім балаға балиғат жасы жетпей мал дүниесі берілмейді деп. Оған қатысты Құранда Аллаһтың келесі аят дәлел болады. Стаъизу биллах ва бутулу льятама хатта иза балагу ан-никах. فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ دِيدِ وَبْتَلُوا الْيَتَامَ. Яғни жетімдерге қарайласыңдар, хатта иза балагу никах. Балиғат жасы некелесетіндей жасқа жеткен кезде, никах бұл жерде негізінде андай хулм дейді ғой, балиғат жасы жетіп айтады. Некелесуге болатын уақыт қой. Балиғат жасы жеткен кезде не істейді?
соған дейін жетімдерге қараласыңдар деп отыр. Фа ин анастум минхум руштан, ал араларынан біреу жаңағы рушт деген ақыл есі толған уақыт. Ақыл есі толған уақытқа жететін болса, фадфау илейхим амуалахум, оларға малдарын беріңдер дейді. Осы аят арқылы, яғни байланысы жетпейтін, жетпеген балаларға әлі мал дүниесі берілмейтіндігіне бір ауыздан келіскен ғұламалар. Фақада шарататил булуғ, балиғатшасы жалпы шарт болып табылды. Енді инасур рушт, ақыл есі бүтін болуы тағы да бекітілді. Вал хикмату анна сағир ла юхсину тасарруфа фи малихи. Жалпы негізде даналық тұрғысынан қарайтын болсақ, кішкентай бала әлі балиғатшасы жетпеген, ол өз мал дүниесін дұрыс жұмсай алмайды. Дұрыс жұмсай алмайды. Варубама сарафаху фи ғайри вуджухин нафъ, яғни пайдалы емес нәрсе жаққа қарай жұмсап жіберуі мүмкін мал дүниесін. Валил улама фи тафсири хазихи аяти важхан. Жалпы осы аятқа қатысты екі түрлі көзқарас бар ғұламалар арасында. Бірінші, айякуна аль-мураду бил йатама аль-балигина алладина балагу синна ар-рушд. Бұл жерде мақсат дейді, бұл жетімдерге қатысты айтылатын нәрсе. Ол балиғатшасы жасқа жеткен жетімдер дейді. Иә, жаңағындай ақыл есі толған балиғатшасы жеткен жетімдерге қатысты айтылған дейді негізі біріншісінде. Ва атул йатама амвалахум. Яғни мал дүниесін жетімдерге беріңдер дегені ол жерде балиғатшасы жеткен адамдар айтып отыр дейді. Ва саму йатама маджазан. Бұл жерде жетім деп оларды ауыспалы түрде жай мәжаз тұрғысынан айтып отыр дейді. Хақиқи шынайы тұрғысынан емес. Өйткені біз білеміз, балиғатшасы жеткенге дейін ғана жетім деп аталады. Балиғатшасы жеткеннен кейін ары қарай жетім деп аталмайды. Би'тибари макан. Яғни бұрында сол жетім болып есептелгендіктен солай атады. Алладина кану йатаман. Яғни айтамын. Олар жетім болған деген мағынада негізі ол жерде жетімдерге деген. Сондықтан балиғатшасы жеткеннен кейін не мал дүниелерін бере бересің дейді. Бере бересің деп отыр жетімдерге. Екінші көзқарас ол аннал мурада бил йатама ас-сигар. Бұл жерде жетімдердің мал дүниелерін беріңдер дегендегі мақсат дейді. Бұл жерде жетімдер балиғатшасы жетпеген әлі. Жас сәби күйіндегі балалар айтады дейді жетімдерді. Алладина хум дуна синнал булуғ, яғни балиғатшасы жетпеген. Вал мурада бил ита, бұл жерде беріңдер дегені бұл жерде ал-инфақу алейхим бит-таами вал-кисва. Яғни ол беріңдер деген мал дүниені беру емес дейді бұл жерде. Оларды тамақпен, киіммен қамтамасыз етіңдер деген мағынада дейді. Беріңдер деген. Яғни солардың мал дүниесінен тамақпен, жаңағындай киіммен тамақ қамтамасыз етіңдер. Әуел мұрат немесе мынандай мақсатта болуы мүмкін дейді. Бил итаи сол жаңағындай беріңдер деген мақсат таркул амвал ва хифзуха лахум ва адаму таарруди лаха бису. Яғни мал дүниені қалдырып қою. Өзінде сақтап қою деген мағынаны береді дейді да бұл жерде. Мал дүниені балаларға жетімдерге беріңдер деген, яғни жұмсап қоймаңдар, жоғалтып қоймаңдар. Керісінше сол балиғатшы жеткенге дейін сақтап қойыңдар деген мағына дейді. Және де оны сақтап қойып, оған жаңағындай кіріспендер. Өздерің жаңағындай нәпсілеріңмен жымқырып қалмаңдар деген мағынада дейді. Ва хазал ваджху қауи, бірақ осы көзқарас мен екінші көзқарас. Ол өте күшті көзқарас дейді. Ва залика анна бағд ал-аусия кану йатааджалуна фи инфақи мали ал-йатими ва табзирихи. Өйткені кейбір жаңағындай өсиет айтатқан адамдар, мысалы жаңағындай қамқорға алған адамдар не істейді? Тезірек жетімнің малдарын беріп тастауға, жұмсап тастауға асығат дейді. Бұл насихаты. Сондықтан да бұл жерде мақсат жетімнің малын жұмсап жіберу емес, жетім малын сақтап қою деген мағынада деп отыр. Фа амару фа умиру бил хифази алейхи, яғни сақтап қоюға бұйырылды. Ва стисмарихи, оларды жаңдай кесіп өсіруге, иә, мал дүниесі болса оны одан сайын 40 қойын 80 қой қылып деген сияқты өсіруге. Фима яуду бин нафъ аля алятим, яғни ертең жетім өскен кезде оларға пайдалы болу үшін. Хатта иза балага синна рушди саламуху лаху тамман мафурун, яғни олар балиғатшасы кеткеннен кейін толықтай мал дүниесін қайтарып береді деп отыр. وَلَعَلَّ الْوَجْهُ الْأَوَّلُ أَقْوَى وَأَرْجَحُ дейді. Енді бірінші ой бәлкім күшті шығар, басымырақ шығар дейді. Аллаху алам. Жалпы екі түрлі көзқарас бар. Енді үшінші үкім
біздің негізгі көптен күткен үкіміміз осы екен. Яғни халил амру фи қаулихи тааля, Аллах Тағаланың мына бір сөзі, фанкиху ма таба лакум, сендер ұнатқандарға үйленіңдер деген аят бұл жерде. Бұл аят бұл жердегі бұйрық болып келіп тұр ғой, үйленіңдер деген. Сол бұйрық міндеттілікті білдіре ма, жоқ әлде мубах, яғни рұқсат нәрсені білдіре ма деп жатыр. Яғни міндетті түрде біз көп әйелге үйлену, жалпы үйленуге Аллах Тағала бізді бұйырып жатыр ма, жоқ жай рұқсат деп жатыр ма, соған тоқталсақ. Зәхабал джумхур илә әннәл әмру фи қаулихи тааля, жалпы джумхур ғұламалар, барлық көпшілік ғұламалар бұл жердегі фанкиху, яғни үйленіңдер дегендегі Аллах Тағаланың сөзінде келіп тұрған бұйрық, раймен келіп тұрған сөз, ол нені білдіреді деп жатыр? Мубах, яғни рұқсат деген мағынада дейді. Ол міндеттеу мақсатында мағынада емес дейді. Мислул амр, мислул амр фи қаулихи тааля, мысалы ол мынау сияқты дейді. Күлу башрабу, ішіңдер жеңдер деп Аллах айтқан. Оны ішіңдер жеңдер міндет емес қой, бірақ енді рұқсат екенін білдіреді да. Сол сияқты мағынада деп жатыр. Немесе күлу мин тойибати ма разақнакум, сендерге ризықтандырған нәрседен жақсы нәрсесін жеңдер деген мағынадағы рұқсат мағынасындағы келген аят дейді бұлда да солай. Енді зохир, жаңағындай зохирия тайпа болған бұрында, ондай ағым, ағым болған зохир, зохир ағымы. Олар енді тамырмен жойылып кетті негізі, бірақ бұндай түсінікте жүрген адамдар болуы мүмкін. Бірақ кезінде сондай ағым болған кәдімгідей. Абу Дауд аз-Зохири деген ғалым кісі, сол кісі сол бастап осы ағымды шығарғанда, ол кісілердің ұстанымы, принциптер жалпы Құран аяттарын, хадистерді прямой түсінеді. Прямой қалай кетті солай болды. Мысалы жаңағындай үйленді деп тұр ма, болды, үйлену керек дейді. Көрдіңіз бе, олардың айтуы ан-никаху ваджибун, олар уәжіп дейді, міндетті түрде, өйткені бұйрығымен келіп тұр ғой дейді. Сондықтан ол бұйрық, ол парыз білдіреді дейді. Көрдіңіз бе, фатамассаку бизохир ривая, бизохир бизохири хазихи ая, осы аяттың сырт бейнесіне қарап олар ұстанады. Көрдіңіз бе, ли анал амру лил вуджуб, өйткені бұйрық әмірлікті, әмірді білдіреді дейді олар. Көрдіңіз бе, ва хум махджубуна би қаулихи тааля, бірақ олардың сөздерін Аллах Тағала басқа аятта жойып тастаған олардың түсініктерін. Өйткені басқа аятта не деп келеді? Астаизу билля ва ман лам йастати минкум таулан деп келеді. Яғни кімнің күш құдіреті жетпесе деп келеді некеге қатысты. Оған яғни үйленбеуге болады, оған құдірет жетпесе, күш құдірет жетпесе. Илля қаулихи тааля ва ан таспиру, аятының жалғасында былай деп айтады, ва ан таспиру хайрун лакум, егер де сабыр ететін болсаңдар, сол нәрсе сендерге қайырлы дейді. Көрдіңіз ба, үйлене алмайтын жағдайға шамасы жоқ адамдарға қатысты. Яғни міндет емес екендігін осы Құран аятынан, кейбір келесі аяттан көріп тұрмыз біз. А бірақ зохир, зохир жаңағындай зохириялар, зохирия деген жаңағы сырт көрінісіне мән беретін адамдар, олар не істейді? Былай айтқанда буквалистер ғой, буквалистер. Солай прямой қабылдайды. Өкінішке орай қазір кейбір бауырларымыз да бар сондай, прямой қабылдайды әр нәрсені. Мысалы ар-рахману алял арши истава дегенде, мысалы Алла аршының үстіне истава қылды дегенде отырды деп түсінеді. Прямой қолдап кетеді. Көрдіңіз ба, сол сияқты олардың көп жаңа хадистерге қарайтын болсаңыз, жалпы аяттарға мән берсеңіз, аминтум мән фиссама, сен аспандағы, аспандағы заттан аман боласыңдар ма деген, бұл жерде мән дегенде Аллаға қатысты теңелтіп, ол аспанда деп аспанның ішіне кіргізіп қояды прямой. Сондықтан ол жаратылыс қой, аспанның ішінде ол, аспан жоқ болған кезде де Алла болды да. Сондықтан прямой түсінеді аяттарды. Дәл сол сияқты зохирия деген болған кезінде ағымдар, олар вообще прямой түсінген ғой. Мысалы біз алдында фиқ өткенбіз, пайғамбарымыздың хадисі бар, ла ябуланна ахадукум фил маи даими, иә, сумма йагтасил, деп келетін бар. Яғни тұрып тұрған суға кіші дәретті сындырмасын деп келеді пайғамбарымыз. Сендердің біреулерің тұрып тұрған суға, яғни ақпайтын суға кіші дәретті сындырмасын, кейін ол жерден ғұсылданбасын дейді. Күші дәретті сындырып қойған болса, ол жерден ғұсылданбасын дейді. Былай сындырмасын дейді бірінші. Сындырып қойған жағдайда ғұсылданбасын дейді, ол жерде болмайды, өйткені нәжістен кетті. Бірақ енді олар айтады, зохирилар прямой түсініп тұрды, олар кіші дәретті сындыруға болмайтын болса дейді, онда ол жерге үлкен дәретті сындыруға болады дейді. Көрдіңіз бе, өйткені үлкен дәретті айтылған жоқ қой дейді ол жерде ше. Үлкен дәретті сындыруға болады дейді, сосын ғұсылдана беруге болады, проблем жоқ деп отыр да. Дату андай болып қалған ғой, буквалист прямой қатып қалған. Сондықтан ол жерде енді кіші дәретке қатысы айтылған болса, әрине кіші дәрет
үлкендерді қалғанда кіші дәрет жеңілдеу ғой кішкене сәл. О, пайғамбар сам жеңіл нәрсенің өзі рұқсат емес деп тұрған болса, әрине үлкен дәрет. Тем более іш ауырып отырған болса, вообще де онда. Сондықтан, мысалы, ол көрдіңіз, оның барлығы былай да тыйым салатындығы түсінікті нәрсе. Бірақ солай прямой қатып қалған адамдар болады. Сондай болған ғой. Сондай ағымдардың біреуі не екенінде де уәжіп деп түсінген. Уәжіп деп түсінген. Енді Фахр Рози былай деп айтады. فحكم تعالى بان ترك النكاح في هذه الصوره خير من فعله يعني жанағы аятты түсіндіріп отыр яғни осы бейнеде некені тәрк ету жалпы ол некені орындағанға қарағанда хайырлы деп жатыр орындағанға فدل ذلك على انه ليس بمندوب فضلا على انه واجب тіпті бұл жанағы Фахр Розидің айтуы бойынша Уәжіп түгіл дейді, уәжіпті айтпай тұрғанда дейді. Мәндуп та емес деп отыр бұл. Мұстахап амалға да кірмейді дейді. Некелесу жалпы. Бірақ енді бұл жалпы ғұламалардың көзқарасы, бірақ некелесудің де әртүрлі деңгейі болады. Ол адамның ситуациясы, жағдайына байланысты. Мысалы, адамның күш-қуаты бар болса, болады кейде. Жағдайым бар, бірақ сонымен қатар жаңағыдай нәпсіңде қозып жүр. Жаңағыдай, иә. Ондай кезде кешеуілдетпей үйленген дұрыс. Өйткені жаңағы зинаға түсіп қою қаупі болатын болса, ондай кезде үйленген дұрыс. Немесе кейде некелесу үйлену харам болатын кездер бар. Қашан ол әйеліне зұлым жасап қоятын болса егер. Әйелінді қадағаламайды, ұрып қоятындай, оның жанындай бір жерін сындырып қоятындай сондай бір немен бір психологиялық жаңағы ақауы бар кішкене әлсіз адам болсаң, өз өзіңнің жан ашуыңды, эмоцияңды басқарамайтындай жағдайда болсаң, ондай адамға үйлену харам мысалы да. Мәкрух болатын кездер болады, егер әйелдің хақысын дұрыс өтемей жүрген адам болсаң. Сен өз өзіңе ие бола алмай жүрген болсаң, әйеліңмен вообще әйелің вообще мән бермей қаласың кездер болады ғой мысалы сондай жағдайда жүрген еркектер болса онда ондайларға мәкрух мысалы солай солай бөлінеді де мұстахап болатын кездер бар ол барлығы жағдайға да байланысты қаралады енді төртінші үкім уақытыңыз бар ма төртінші үкімге келсек осы жалпы мәмәна қаулуһу тәғала Алла тағаланың мына бір сөзінде қандай мағына жатыр дейді. Мәсна ва суласа ва руба. Яғни фанкиху ма таба лакум минан ниса мәсна ва суласа ва руба деп келді. Құранда айтты. Әйелдерінен ұнатқан екеулеп, үшеулеп, төртеулеп үйлендір деді. Бұл жерде сол екеулеп, үшеулеп, төртеулеп деген мағынасы не деп отыр? Ғұламалар барлығы бір ауыздан, тіл ғұламалары бір ауыздан келісті не нәрсеге? Яғни бұл жердегі сөздер бұл альфазул адад. Бұл жанандай сан сөздер болса, сандар болса деп бұл жердегі. Бұл жердегі сөздер бұл сан екендігіне барлық ғұламалар келіскен. Тадулу аля кул вахидатин минха аля мазкури мин науиха. Яғни әр қайсысы аталған сол бір түрден болып есептеледі. Яғни мысалы 2-2-ден дегені, 2-2-ден деген ол екінің қасына қайтадан екеу алып деген білдірмейді дейді. Яғни мәсна деген 2-2 дегенді білдіреді. 2 дегенді ғана білдірмейді. Мысалы, қазір тоқталамыз. Мәсна тадулу аля иснайни иснайни. Мәсна деген ол 2-2 дегенді білдіреді. Сулас деген ол 3-3, руба 4-4 дегенді. Енді мағынасы не? Инкиху мәштахат нуфусукум минан ниса. Яғни әйелдерден нәпсін қалаған әйелдерге үйленіңдер 2-2-ден, 3-3-ден, 4-4-ден. Хасба ма туридун, яғни қалағандарыңша. Бұл жердегі замақ шари айтады, وَلَمَّا كَانَ الْخِطَابُ لِلْجَمِيعِ وَجَبَ التَّكْرِيرِ لِيُصِيبَ كُلُّ نَاكِحٍ يُرِيدُ الْجَمْعَ مَا أَرَادَ مِنَ الْعَدَبِ عَدَد. Бұл жерде 2-2 дегені былай. Бұл жерде көпшілікке қатысты айтылып тұр ғой. Көпшілік мұсылманға қатысты айтылып тұр. Сондықтан көпшілік мұсылмандарға қатысты айтылған сөзде дейді, міндетті түрде қайталау болады дейді. Қайталау болу керек, қайталану. Не үшін? Некелесуші ер адам, яғни өз қалаған санды жинап әйелдерді, жинап жаңағыдай үйлене алу үшін дейді. Бұл жерде 2-2 дегені былай. Біріншіден, екеулеп дегені, немесе 3 деп 2-2-ден немесе 3-тен 4-4-тен үйлендір деді. Бұл мақсаты 2-2 деп айту өйткені бұл көпшілікке қатысты тұр ғой. Сондықтан
Екекілеп үйлендер дегені, мысалы, екіден үйлендер десе, онда екеу ғана алу керек, одан артық алмау керек деген сияқты түсінік шыққан мүмкін. Месе, бірлет алдың екі әйел, одан біреуін талақып жүрсең, немесе қайсы көп көтсе екіншісі, оның орнына қайтан біреуін ала алмайсың деген сияқты түсінік шықпайды. Екек деген бұл жерде екеулеп дегені, біреу кетіп қалған жағдайда екіншісі қайта орнына алмастыруға болады деген мананы білдіреді деп отыр да. Аллаһу алам. Ва кайфа тақулу лил жамаа, мысалы, сен бір көпшілікке айтсаң дейді, иқтасиму хазал мал ва хуа 1000 дирхам. Мысалы, мынау малды бөліп алдыңдар десе, мысалы, ол мал дүние ақшайы, мысалы, 1000 дирхам. Дирхамани дирхамани. Екі дирхамнан бөліп алдыңдар десең, көпшілікке айтып отырсың да. Екі дирхамнан бөліп алдыңдар деп. Ал, мысалы, 3-3-тен, мысалы, 4-4-тен деп. Ау, афротта лам якун лаху маана. Ал егер де біреуін ғана айтсаң, екіден бөліп алдыңдар десең. Ондай қалай болады? Екіден бөліп алдыңдар десе, онда көпшілік оны екіден бөлуді түсінбейді. Мысалы, онда 1000 дирхамды 500 дирхамға екіге бөліп алу мүмкін. Сондықтан бұл жерде аят жаңағыдай әйелдерге де қатысты солай айтылды. Екеулеп екеулеп дегені, яғни әрқайсыларың екіден ғана алдыңдар деген мағынада ғой. Әрқайсыларың екіден аласыңдар деп отыр. Сондықтан мағынасы да сол дейді. فإذا قلت درهمين درهمين كان المعنى أن كل واحد يأخذ درهمين فقط لا أربعة لا أربعة دراهم. يندى كلس وفي هذه الآية دلالة على حرمة الزيادة على أربع ترتن أرتق على الموضة بالدريت يا طب بجديك آيات كورنس ترتن أرتق على الموضة يكيكين شتن ترتن ده بولد ترت شيء ترت төртеуге дейін ғана алуға болады. Ва қади аджмаул улама уль фуқаха аля залика. Енді осы нәрсеге барлық ғұламалар бір ауыздан келісті. Ва ля яқтаху фи хаза ал-иджмаи ма заһаба илайхи баъду мубтадиа мин джавази ат-тазавуди би тис'и нисватин. Ал кейбір ғұлама жанында адасқан бидғат иелері олар былай түсінген. Екіден, үштен, төрттен дегенде, яғни екеу, сосын үшеу, төртеу алуға болады деген. Яғни екеу алдыңыз ба? Одан тағы үшеу аласың деген. Одан үстіне төртеу аласың деген. Сөйтіп тоғыз қылып алуға рұқсат деп түсінгенде көрдіңіз бе? Бұның барлығы дұрыс емес. Өйткені бұл жерде жамақты вауды бұл жерде қосу мағынасында қолданған. Бұл жерде қосу емес, яғни таңдау мақсатында қолданылады бұл жерде. Не екеу ал, не үшеу ал деген сияқты мағынада ғой. Ва анна аль-мурада ай яджма аль-инсан иснани ва саласан ва арбаа. Мақсаты екеу, не үшеу, не төртеу алу бұл жерде. Енді тағы да ары қарай кейбір ғұламалардың сөзі бар. Одан кейін иншаалла бұл көп әйел алудың жалпы Құранда шариғатымызда заңдастырылуының хикметіне тоқталатын боламыз, Құдай қаласа. Ва ахиру дауана әл-хамдулиллахи раббиль аламин.